Бұл кечірелі, бірақ Қырғызстанның байлығы болған құмтөрді артқа қайтаралы. Өткенді кечірелі, бірақ қар-қырға ұқсаған жайлауды сатқандарды Қырғызстан шыққыншылығы деп аларды біз жауапқа тартады. Ошоға даяр ма екен мадамдар? Бұлардың басқа арғасы жоқ та. Бұлар бабаны мындайша айтқанда қашып жүрген адам. Мадамар өзін бұл Жээнбековтердің келішпес оппозициясы деп есептейді. Бүгін Атамбаевтағы келішпес оппозицияға өтті, мен түйіне жетемін деп айтады. Қалай ма қалай, бұлар үшеуі бір дадыр. Тілегі мақсаты бір болып отыр. А бірақ мен үшеуін тең жақсы келген кіші жатар, үшеуі никогда бірге алмайды. Бабаны любой уақытта, любой биліктің алдына ақшасымен ұрып кете береді, сатып кете береді, ана балулық деген жоқ. Максимнің алдында жүрген, Айдардың алдында жүрген, Атамбаевтың жаңағы Илмиянов кімнің аты? Икрам Сатарович деп тіле жүрген. Ал дәлі жүре береді кімнің алдында келсе. Атамбаев, ошоларменен Атамбаев ошолардың башына тұрып, артына тұрып бір нәрсе қыла алады. Елде бұрын Атамбаев андай еле ері болса, ошол шақырылған құрылтайға келіп, мен ада ренжідім деп ойлап, бізден 30 орын сұраған СДПК менен барабыз. Өзім де барам деген. Бір класын алғандан кейін анан қоқи сіздің 6 жылдық баба беріледі екен, доклад оқылады дегенде қорқып келбей қойды. Егер де қорықпаған президент болса, таза болса, ошондай ағымгек қылып байыған адам болса, келіп тұрып құрылтайда сөйлемей ме елдің алдында? Бұлар Бабановдағы, Мадымаровдағы, Атамбаевда бүгін журналистердің алдында ғана интервью береді. 15-20 киши чогулган площадта бир жерге келип сүйлөй албайт булар. Сүйлөй алса келет эле го курултайга. Ошол азыр көрүнгөн жерде интервью берип аткан жерин курултайда айтса мүмкүн курултай делегаттарынын жарымын оодары болот эле да, башкача чечим болот эле да. Эм үчүн келе алган жок? Эм үчүн келе алган жок? Мисалы Токтокуновго караганда мен кайра катуураак сүйлөдүм бул мемеге. Токтокунов катуу сүйлөйт деген Токтокунов деле келип айтпадыбы да? Тиги куруп кеткен жол менен бул кетип атат деп. Аны мен деле айттым да, Атамбаевдин жолу менен кетип атасың, али биш да үнүң чыга эле кетип. Ошондуктан ошол бул бийликтин улуулугу укту ошол ачуу сөздү. Өкүлүн жиберди, укту. Бизге шарт түзүп берди, мурдагы Атамбаевге окшоп, курултайчылар булар карга кузгун, буларды жолотпогула, таш параңгылыгыла деген жок. Кол сунуп бизге шарт түзүп берди. Кана талкаланбай эле, кузгун сузгун болбой эле жакшы деп коет деди курултай. Атамбаев ким койду ошондой курултайды бизге жолтоп албай ошондой өткөрсө. Курултай өткөрөбүз дегенде жарымы түрмөдө жатпай Бектур Асанов жанагы Эрдис Карбековдор. А бул ага барган жок да. Бул кол сунду, укту, адамын жиберди.